Назерке. Яхмат көрермен, жеңімпаздар мен жүлдегерлерді қарсы алу үшін келген көрермендердің қарасында шек жоқ. Мен дәл қазір Ақмарал Науатбектің бапкері осы 9 медальдің 2 алтын медальдің бірін сыйлаған жеңімпазымыздың біздің чемпионымыздың бапкерінің жанында тұрмын. Айдын мырза, айтып өтіңіз, енді барлығы жоспарға сай өтті ме? Дайындық барысы қалай болды? Қиындық болды ма? Өзіңіз толығырақ тарқатып айтып өтсеңіз. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Шынымен енді Туризм мен спорт министрі тарапынан, федерация тарапынан өте көп қолдау көрсетілді. Жоспарлардың барлығы орындалды. Алға қойған оқу-жаттығу жиындарымыз бәрі ойдағыдай өтті. Соның арқасында біз қазіргі уақытта тарихымызда алғашқы паралимпиада ойындарының чемпионын иегердік. Иегерленді. Және де күміс қола медальдар иеленді. 5 медаль біздің парадзюдо спортшыларымызда келді. Даяна Федосова. Бұған дейін де алтын алып келді ғой әлемдік жарыстарда. Болашақтағы жоспары қандай? Өзіңіз бөлісіп айта аласыз ба? Осының алдында Токио паралимпиада ойындарында айта кетсек 3 күміс медаль болды. Біздің басты мақсатымыз енді әлем чемпиондары да, Азия ойындарының чемпиондары бар біздің сапымызда. Енді келесі жарыстарда да үлкен биіктерде жетеміз деп сенеміз. Және келесі осыдан қазір келдік. Енді бір аптадан кейін 28 жылға паралимпиада ойындарының дайындығымыз бастаймыз. Ербол Қуантайұлы, сізге алғысымызды айтамыз. Ал ендігі кезекте қадірменді ханымдар мен мырзалар, көрермен, қорыта айтқанда Қазақстан құрамасы Париждегі 17-ші паралимпиада ойындарын 9 медальмен аяқталды. Еске сала кетейік, 2021 жылы Токио олимпиадасында 5 медаль иеленген едік. Олимпиада бойынша олардың бірі күміс, үшеуі күміс, бірі алтын және бірі қола медаль болатын. Ал 2016 жылы Риода 2 жүлде, бір алтын, бір күміс жүлдені қанжығалаған едік. Енді жыл өткен сайын паралимпиаданан спортшылардың деңгейі өсіп келе жатыр. Алдағы додаларда да ел намысын қорғайтынына біз сенімдіміз. Әріптестер, сіз сізгіні өздеріңізде.